Қазақ пен арабтың досы қарым-қатынасы стратегиялық серіктеске ұласты. Елдің сыртқы саясат туралы жылдамаға осылай деп қазірден жаза беруге болады. Себебі Сауд Арабиясымен арадағы байланыс бұрын-соңды болмаған деңгейге көтеріледі. Саудиялық іскерлер еліміздің жер қойнауын барлауға миллиондар бөліп, инновациялық зауыттар тұрғызуға ниетті екендіктерін жеткізді. Шикізат өндіріс ауыл шаруашылығы саласында да алыс-беріс жанданады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдел Әзиз Әл Саудпен де келелі кездесу өткізді. Сапар барысында бірнеше екіжақты келісімдерге қол қойылды. Әріптесім Елдар Бақпаев рет-ретімен тарқатсын. Еліміздің сыртқы саясат жүйесінде таяу шығыс аймағы маңызды орын алады. Мұнда қомақты адами және экономикалық ресурстар әлемдік көмірсутегі шикізат қорының 3-2 бөлігі шоғырланған. Аталған факторлар қазіргі халықаралық қатынастардағы таяу шығыстың рөлін әрі қарай арттыра бермек. Ал бұл өңірдегі ең ықпалды және бай мемлекеттердің бірі Сауд Арабия корольдігі. Қазақстан мен корольдікті не байланыстырады? Ең алдымен Саудия 1991 жылы араб және мұсылман елдерінен бірінші болып Қазақстан тәуелсіздігін таныған мемлекет. Ал арадағы ресми дипломатиялық байланыс 1994 жылы орнаған. Бүгінгі дейінгі екі ел арасындағы қарым-қатынастардың нәтижелері қандай деген сұраққа жауап іздесек, өткен жылдың қорытындысы бойынша алыс-беріс пен барыс-келіс 16 миллион доллардан асқан. Ал соңғы 10 жылда корольдік тарапынан Қазақстанға қойылған инвестиция көлемі 85 миллион долларға жетті. Демек, жеріміз шектесіп, шекарамыз түйіспесе де, серіктестікті дамытуға негіз бар. Араға 12 жыл салып, Сауд Арабиясына сапарлап барған қазақ көшбасшысының да мақсаты осы. Нұрсұлтан Назарбаев алдымен Ислам Даму банкінің президенті Бандар Бен Мухаммед Хаджармен кездесті. Кездесуде тараптар Қазақстан мен Ислам Даму банкі арасындағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Мемлекет басшысы еліміздің экономикасын нығайтуға және халқымыздың әл-ауқатын арттыруға Ислам Даму банкі елеулі үлес қосқанын атап өтті. Бүгінгі таңда банк пен Қазақстанның ортақ жобаларының жалпы құны 1,3 миллиард доллардан асқан. Сіздің осы жерде бірлескеніне қуаныштымын. Бұл лауазымға сайлануыңызды құттықтаймын. Қазақстан мен банк арасындағы қарым қатынас мықты тығыз болады деп сенемін. Бұрыннан да біздің қарым қатынасымыз жақсы. Біздің адамдармен кездесіңіз, біздің жағдайымызды білдіңіз. Қазір мынау финансылық орталықта айтып жатырмыз. Сіздің банктың қатынасатынына сенемін. Жоғары мәртебелі президент мырза, өзіңізбен кездескеніме қуаныштымын. Мен үшін Ислам Даму банкі мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастың тұрақты дамып отыруы үлкен мәртебе. Және Қазақстан мен банк арасындағы ортақ жобалардың жалпы көлемі 1 миллиард 300 миллион доллардан асқанын атап өткім келеді. 2015 жылы банк тарапынан 665 миллион долларға 4 жоба бекітілді. Болашақта банк Қазақстанның экономикалық жобасына қатысуға ниетті екенін хабарлаймын. Бұдан кейін елбасы Ислам ынтымақтастығы ұйымының бас хатшысы Ияд ибн Амин Маданимен де жүздесті. Тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған бүгінде құрамына 32 ел кіретін халықаралық азық-түлік қорының жұмысын ілгерілету мәселелерін қарастырды. Сондай-ақ бас хатшы Нұрсұлтан Назарбаевты тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, елбасының аймақтық қақтығыстарды реттеуге бағытталған барлық бастамаларын қолдайтынын айтты. Енді ынтымақтастығымен қарым-қатынас Қазақстанның өте тығыз. Ыстамбұлда сізбен кездестік. Барлық мәселелерді талқыладық. Бізде ғылыми техника жағынан ислам елдерінің конференциясы өтейін деп жатыр. Менің ұсынысым солай болатын. Сізді қатынасады деп сенеміз. Өзіңіз атап өткендей, келесі жылдың қыркүйек айында Ислам ынтымақтастығы ұйымының ғылым технология бойынша саммит өтеді. Біз қазіргі кезде Қазақстанның сыртқы істер министрімен тығыз жұмыс жүргізіп, саммитті жоғары деңгейде өткізуге барымызды саламыз. Өзіңіз бастама көтерген азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ұйымда жұмысын бастады. Астанада өткен соңғы жиналыстың қорытындысы бойынша бұл ұйым жұмысына кірісті. Қазіргі уақытта сол аталған ұйымның жарғысына қол қойған елдердің саны 32-ден асты. Сауд Арабия корольдігі әлемдегі ірі мұнай ресурстарын иеленуші және қара алтынды экспорттау жөнінен көш бастап тұрған бірден бір ел. Дүние жүзіндегі мұнай қорының 1/4 осы мемлекеттің жер қойнауында шоғырланған. Мұнай елге экспорттан түсетін пайданың 90% құрайды. Корольдік таяу шығыс елдер арасында экономикалық тұрғыда аса дамыған ауқатты ел деп танылған. Мұндай марғасқа елдің өзге мемлекетке күні қарауы мүмкін емес. Дегенмен де саудиялықтар интеграцияның маңыздылығын жақсы түсінеді. Табиғи байлықты тауыспай табыс табудың өзге жолы жолдарын қарастыруға мүдделі. Нұрсұлтан Назарбаев корольдіктің ірі бизнес қожайындармен кездесіп, Қазақстанның инвесторларға ұсынған мүмкіндіктерін баяндады. Тау-кен өндірісі. Біз тек қана мұнай мен газбен емес, Қазақстан өте көп
қара және түсті металды экспорттайтын мемлекетпіз. Ауыл шаруашылығы, мұнай, химия өз алдына, қаржы және ислам банкингі, атом өнеркәсібі салаларында жұмыс істеуімізге болады. Мен ислам азық түлік қорын жасау мәселесін көтердім. Себебі Қазақстанның жері тек қана өзінің 18 миллион халқын емес, 100-150 миллион елді асырайтын жері бар. Ол жер құнарлы. Сіздердің жеріңізде емес, құнарлы жер. Жалпылығында тек қана табиғи жайылымның өзі 200 миллион гектар. Құнарлы жерде өз аяғынан жүріп жайылатын экологиялық таза. Бірақ та оған су жетпейді. Су жердің астының бәрінде бар. Құдық қазсақ, әр құдықтың жанында 2000-3000 қой өсіруге болады. Ол қойды сол жерде өңдеуге болады. Содан кейін ұшақпен де басқа жағдаймен сіздерге алып келуге болады. Сауд Арабия корольдігінің басым бөлігі шүлдала болғанына байланысты мемлекет ауыл шаруашылық техникасын құрал сайман сатып алуға және жол салуға өте көп қаражат бөледі. Соның арқасында бұл ел бидайды және басқа ауыл шаруашылық өнімдерді экспортқа шығаруға мүмкіндік алды. Дегенмен мұндағы мамандар қазақтың таза табиғи өнімдеріне қызығушылық танытты. Корольдікке қоспасыз дәнді дақылдар мен ет өнімдері қажет. Елбасы сапары екі елдің арасында қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтерді деп айтуға болады. Оның бірден бір айғағы осы сапардың аясында қол қойылған құжаттардың саны. Сол құжаттардың ішінде ауыл шаруашылық саласына байланысты да келісім шартқа қол қойылды. Ендігі жерде осы келісім шарттың аясында қазақстандық ауыл шаруашылық өнімдерін тиімді Сауд Арабиясына жеткізу жағын пысықтағалы отырмыз. Саудиялықтар Қазақстанның жер қойнауын барлауға дайын. Metal Corners компаниясы біздегі полиметал, алтын, күміс және мыс кендеріне геологиялық барлау жасау үшін 50 миллион доллар бөлетін болды. Инвесторлар инновациялық зауыттар мен фабрикалар тұрғызуға да дайын екендіктерін жеткізді. Бүгін Сауд Арабиясының Metal Corners деген компаниясымен келісім шартқа қол қойып отыр. Бұл келісімшарттың сомасы 50 миллион ақш доллары. Осы қаржы сомасының ауқымында Қазақстанда бұлар геологиялық барлау жұмыстарына инвестицияға аша құюға дайындылығын білдіріп отыр. Бұл яғни осы Қазақстанда болашақта күміс, мырыш, алтын және күміс пайдалы қазбаларын іздеуге дайындығын білдіріп отыр. Сондықтан біз ойлаймыз осы болашақта олар кен орнын тапсақ, Қазақстанда үлкен завод фабрикалар салуға дайынбыз деді. Қос елдің кәсіпкерлері де келісіп әрекет етуге уағдаласты. Еліміздің атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Сауд Арабиясы корольдігінің іскерлерімен алғаш рет ынтымақтастық жөнінде келісімге қол қойды. Құжатта инвесторларға тиімді салалар анықталып, жан-жақты қолдау шаралары жіктелген. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы жергілікті сауда палатасымен бірге қол қойылды. Өздеріңіз білесіздер, мынау өткен жылдан бастап бізде мынау Араб Эмират еліне жаңағы біраз қой етін жаңағы сату жақсы жасалған болатын. Өйткені мынау курстың өзгерілуіне байланысты ол жақтан мына бір қойдың басын 250 доллардан алып жатыр. Ол біздің жаңа Қазақстан бизнесмендеріме өте қызық. Өйткені 250 долларыңыз ол 80 мың теңгеге жақын. Ендеше жақын күндер арабтың дастарханда қазақы қойдың еті тұрса таң қалмаймыз. Осы және өзге де келісімдер нәтижесі бірер жылда көзге көрінер. Әріптестіктің артында әр елдің өз мүддесі жатыр. Алыста болса да бұл араб елмен азда болса экономикалық байланыс бар. Саясатта да дүрдараздық танытқан кезіміз болмады. Екі жақты қатынастарда жинақталған оң тәжірибелерге қарамастан Қазақстан-Сауд Арабия ынтымақтастығының әлеуеті әлі де толық іске асырыла қойған жоқ. Бұған экономикалық көрсеткіштер дәлел. Бұл үдерісте тежеп отырған себептердің арасында екі мемлекетті жалғастырып жатқан тікелей көлік дәліздерінің болмауын ашық айтуға болады. Алайда бұл сапар аясында рәсімделген уағдаластықтар арадағы байланыстың күретамырына қан жүгіртіп, келешегіміздің кемелденуіне ықпал етпек. Бұл сапардың негізгі мәні де осында болса керек. Елдар Бақпаев, Жанзақ Боранбаев, Ержан Қанапияұлы, Алмас Омарғалиев, Қасен Омарқұлов, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24 Сауд Арабиясы корольдігінен.